Сен маған қатты ұнайсың. Ал сен маған ұнамайсың. Мейлі. Сен сондай әдемісің. Ал сен өте ұсқынсызсың. Мейлі. Мүмкін, екеуміз киноға барармыз. Не? Мен сенімен киноға? Мен өте әдемімін және ақылдымын. Ал сен екіге оқитын жаман баласың. Мен жақсы жігіт сияқты едім. Екіге емес, үшке оқимын. Екі мен үш бәрібір емес пе? Енді өйтіп айтпасай. Сен өте қорқыныштысың. Түріңе қарасаң, күлкім келеді. Құлағың өте дәу, қалқиған. Түріңе қарашы өзіңнің. Бойың кіп кішкентай.